Қостанай облыстық орыс драма театрында премьера. Өнер ордасының ұжымы көрермен назарына ресейлік жазушы Нобель сыйлығының лауреаты Иван Буниннің «Темные аллеи» шығармасының желісімен қойылған спектакль ұсынды. Аталмыш қойылым көрермен көңілінен шығып, ерекше әсер қалдырды. Өзге елге жер аударылған жандардың отанына деген сағынышы. Қойылым осы тақырып төңірегінде қозғалып, жазушының шынайы өміріне негізделді. Театрдағы жылдың алғашқы шымылдығы «Темные аллеи» қойылымымен түрілді. Бұл шығарма орыс классигінің үздік туындыларының бірі. Первая премьера в 24-м году. Бұл біздің 2024 жылдың көрерменге жолдайтын алғашқы премьерамыз. Барлығының көңілінен шығады деген ойдамыз. Әр қойылым қызықты өту үшін әрдайым жаңа режиссерлармен жұмыс жасаймыз. Көрермендерге әсер қалдыру үшін бір сарында қойылымдар адамды шалықтырып жіберуі мүмкін. Формирование репертуара. Михаил Майоров қойылымның басты кейіпкері. Оның басынан өткерген махаббат сезімі кімді болмасын бей жай қалдырмайды. Өз заманында өзекті болған тақырып бүгінгі көрерменге де ой салары анық, дейді актер. Во всех героях я нашел что-то себе близкое. Әрбір кейіпкер мен үшін өте ерекше, әрқайсысының өзіндік болмысы мен қасиеттері бар. Алайда «Темные аллеи» қойылымдағы басты кейіпкердің махаббатқа деген құштарлығы мені тәнті етті. Себебі менің де ойым осы тұлғамен сәйкес келгеннен болар бәлкім. Өзімнің бастан өткерген оқиғаларымды еске түсіріп, қайтадан сол сезімдерді бастан кешкендей болдым. Спектакль Қостанай облыстық орыс драма театрында 12-14 қаңтар аралығында көрермен назарына ұсынылады. Рахат Сейтхан, Алексей Ситник, Қостанай телеарнасы.